Номері 10-ші дәріс. Тақырыбы бағдарламалық жабдықтар. Жоспары жүйелік бағдарламалық жабдық, қолданбалы бағдарламалық жабдық. Бағдарламалық жабдықтар. Бағдарлама магниттік тасымалдаушыда дискіде файл түрінде сақталып, әрбір адамның командасы бойынша компьютер жадына жүктеліп, орындауға арналған машина тіліндегі нұсқаулар жиыны. Көптеген мәселелер өзара байланыстағы бір-бірімен бірігіп отырып жұмыс істейтін бағдарламалар кешендерінің көмегімен шешіледі. Интерфейс. Бағдарламалық жабдық пен жұмыс істейтін адам арасындағы сұхбат жүргізу шарттары мен келісімдер жиыны. Бағдарламалық жабдық. Ақпараттық технологиялардың елеулі бір бөлігі. Бағдарламасыз кез келген аппаратура жай элементтер жиыны болады да, ол еш нәрсе істей алмайды. EM бағдарламалары екі топқа бөлінеді. Олар жүйелік бағдарламалық жабдық, қолданбалы бағдарламалық жабдық. Жүйелік бағдарламалық жабдықтар. Жүйелі бағдарламалар дербес компьютердің аппараттық жабдықтар жұмысын басқарып, жұмыс істеп отырған адамды қолданбалы бағдарламалармен байланыстырады. Жүйелі бағдарламалық жабдықты бірнеше топқа жіктеуге болады. Операциялық жүйелер, утилиттер, сервистік бағдарламалар. Операциялық жүйелер компьютерді басқаруға арналған және қолданбалы бағдарламалар мен байланысы бар нақты бағдарлама. Белгілі бір қосымша қызмет атқаруға керекті бағдарламалар тобы утилиттер болып табылады. Оларға мысал ретінде антивирустік вирустерге қарсы бағдарламаларды, мәліметтерді архивтеу, қысу бағдарламаларын, компьютердің жұмыс істеу қабілетін диагностика тексеретін бағдарламаларды, тест бағдарламаларын айтуға болады. Сервистік бағдарламалар әрбір адамның операциялық жүйемен жұмыс істеуін жеңілдететін бағдарламалар тобы. Қолданбалы бағдарламалық жабдықтар. Қолданбалы бағдарламалар арқылы біздер өз есептерімізді шығарамыз. Мұндай бағдарламалар қосымшалар деп те аталады. Қолданбалы бағдарламалар сан алуан. Оларға қарапайым бағдарламадан бастап, күрделі есептерді шығара алатын қуатты мамандандырылған жүйелерді, мәтіндік процессор, графикалық редактор, баспаханалық жүйелер және тағы басқалар. Ғылыми мәселелерге арналған және жалпы көпшілікке қызмету кешендерінде жатқызуға болады. Қолданбалы бағдарламалық жабдық белгілі бір мамандық саласында нақты есептер шығара алатын бағдарламалар жиыны. Олар екіге бөлінеді. Белгілі бір мақсатта пайдаланылатын, екіншісі әмбебап. Белгілі бір мақсатта пайдаланылатын бағдарламалық жабдық әр адамның нақты есептерін шығаруға арналған, сондықтан оны пайдалану аймағы да шектеулі. Мұндай бағдарламаларды жұмыс иесі өзі жасайды, немесе оның талабы бойынша маман бағдарламалаушылар жасап береді. Дербес компьютерлердің кең тарауына басты себеп болған, олардың алдын ала дайындалған әмбебап бағдарламалық жабдықтардың кең таралуы еді. Бұл бағдарламалар тек бір есепті шығарып қана қоймай, белгілі бір мамандық саласында есеп жұмыстарын түгел автоматтандыруды немесе ақпараттың белгілі бір түрлерін өңдеуді түгел қамти алатын болды. Әр түрлі ақпараттарды өңдеуге мүмкіндік беретін әмбебап бағдарламалық жабдықтың негізгі түрлері мыналар: мәтін редакторлары, графикалық редакторлар, электрондық кестелер, оқыту және ойнау бағдарламалары, ақпараттық жүйелер және тағы басқалар. Microsoft Word бағдарламасы бұл мәтінді енгізуге, түзетуге, форматтауға және басып шығаруға мүмкіндік беретін мәтіндік редактор. Сонымен бірге бұл бағдарлама құжатқа суреттерді, диаграммаларды, кестелерді, сондай-ақ емлелік пен грамматикалық қателерді және тағы басқа түзетуге мүмкіндік береді. Microsoft Excel электрондық кестелерді, диаграммаларды, тізімдерді және тіпті
веб беттерді дайындау үшін пайдаланылатын толық қызметтік кестелік процессор. Графиктік редакторлар графиктік ақпаратты дайындау мен өңдеуге арналған бағдарлама болып табылады. Олар өмірде жиі кездесетін есептеу нәтижелерін график түрінде шығаруда өте ыңғайлы. Оның үстіне графикалық редакторлар бейнелерді әртүрлі етіп, схемалар, сызбалар, суреттер және тағы басқа түрлерде бере алады. Ойын бағдарламалары дербес емдердегі қызғылықты кез келген жан әуестенетін топқа жатады. Дербес компьютерлердің кеңінен тарауына да себепші болған ойын бағдарламалары еді. Компьютерлік ойындар демалудың жаңа технологиясы. Емде ойнағанда онымен шектен аса әуестенудің зиян екенін есте сақтау жөн. Оқыту бағдарламалары оқу-үйрену сабақтарын ұйымдастырады. Олардың мектепте не үйде тарихтан, информатикадан, тілден, биологиядан, математикадан, физикадан және тағы басқа пәндерден сабаққа дайындалу кезінде өте ыңғайлы екеніне талас тудырмайды. Компьютерлер сабақ оқуда электрондық оқулық және тренажерлер түрінде лабораториялық аспап, әрі ақпараттық анықтамалық жүйе есебінде кеңінен пайдаланылады. Жоғарғы оқу орындарында қабылдау емтихандарын өткізу кезінде компьютерлер қазір рөлінде әділ атқара алатын құрал екені белгілі. Іс бағдарламалары қызметте керекті әртүрлі ақпараттарды дайындау, сақтау және өңдеу үшін кеңінен қолданылып жүр. Бұлар іс қағаздарын жүргізуді компьютерлендіру кезінде де құжаттар дайындау, жұмыс кестелерін жасау, кезекшілік графиктерін салу сияқты әрекеттерде де өте ыңғайлы болып табылады. Ақпараттың көптеген түрлерін сақтау, іздеу, жалпы ұйымдастыру жұмысында ақпараттық жүйелер қолданылады. Бұларға мәліметтер қорлары, кітапханадағы ақпарат іздеу жүйелері, театрлардағы, әуе жолындағы және темір жолдағы билет сату мен оларды тіркеу тәсілдері жатады. ЕМ желілері мен ақпараттық коммуникациялар негізіндегі осы сияқты жүйелерді жасау мен дамыту қоғамымызды ақпараттандыру бағдарламасының іргетасын қалайды. Болашақта перспективасы бар ақпараттық құралдарға білімдер базасы мен эксперттік жүйелерді жатқызуға болады. Олардың көмегімен кибер мамандық салаларында эксперттер тәртібін модельдеу арқылы медициналық тақырыптардан консультациялар мен әртүрлі қызмет салаларынан анықтамалар беру, өнертапқыштарға, технологтар мен конструкторларға көмек беру істерін жүзеге асыруға болады. Әмбебап бағдарламалық жабдықтың дамуының арқасында күрделі біріктірілген жүйелер жасалынып жатыр. Олар бірыңғай командалар жүйесі арқылы бір форматты пайдалана отырып, мәтін редакторын, электрондық кестелерді, графикалық редакторды, мәліметтер базасын басқару жүйесін, калькулятор және тағы басқаларды біріктіріп, бір интерфейс арқылы осылардың барлығында пайдалану мүмкіндігін береді. Әмбебап бағдарламалық жабдық дербес компьютерлермен жабдықталған әртүрлі мамандық иелерінің жұмыс орындарын автоматтандыруды іске асырады. Мұндай жүйелерге мысалы конструкторлық жобалауды, электрондық тақшалар жасап дайындауды, экономикалық және бухгалтерлық жұмыстарды автоматтандыру істерін жатқызуға болады. Қорытындылай келе, бұл дәрісте бағдарламалық жабдық түсінігі және олардың түрлері туралы айтылды. Сондай-ақ ақпараттық жүйелер туралы түсінік және қазіргі кезде қолданылатын басқа да қолданбалы бағдарламалық жабдықтар туралы айтылды. Дәрістің соңында бекіту сұрақтары келтірілген, осымен дәрісіміз аяқталды.